Тәуелсіздік қыраны. Арқалаған желтоқсанның нар жүгін, көрсетерлер азаттықтың даңғылын. Көк жүзінде қалықтаған қырандай есімдері ел есінде қалатын ұл-қыздары Алашымның дарасың. Жүрек жұтқан арыстандай айбатты Сәбира, Ләззат, ұмытар ма қайратты? Отан үшін лаулап жатқан жалындай өз жандарын құрбандыққа байлапты. Тәуелсіздік ақ таңына оранып, арайланды елімнің бар аймағы. Бабалардың аңсаған ақ арманы бүгін, міне, бағымызға айналды. Ұмытар ма ұлан ғайыр даламыз, абыз ата, ақ пейілді анамыз? Болашаққа бастадық жол өзгеше, сыйлап кеткен ұлылар мен данамыз. Батырлардың есімін ел жаттайды, ерлік ісін мәңгілік есте сақтайды. Келешекте жас буыны халқымның сенімімен үміттерін ақтайды. Қане, жастар, намысты жерге жықпаңыз! Бейбіт өмір сүру бізге нық парыз. Аманат қып байтақ жерді қалдырған ұлы тұлға бабаларға ұқсаңыз.